Біліп жүрегімге қош келдіңіздер, біліп жүрегімге жазылыңыздар, лайк басыңыздар, өтініш лайк басыңыздар, мен қатты қуанамын және риза боламын, өтініш подписаться деген қызыл кнопканы бассаңыздар, өте қатты риза болып қаламын. Так, мына жерге кіресіздер, меню дегенге. Так, кірдік, міне открыть не весь счет деген бар, көріпсіздер. Так, брокерский счет ашасыздар, офиске бармай. Я сіз ценные қағаздарды немесе мына Apple, Microsoft, Google-дың қағаздарын осы приложение арқылы алуға болады. Я обслуживание 0 дейді. Я төрт валютада ашуға болады. Міне Қазақстанның теңгесі доллар, евро, рубль енді. Так, мен өз-өзімнен бірден айтып қояйын, мен инвестициядан көп біле бермеймін, яғни білмеймін, ашып ондай айналысып көрмегенмін. Операция өте төмен, көп выводтар көп. Так, веб сайттан кіріп танысқан дұрыс негізінде. Так, мен браузермен аштым. Иә, IPO нац компанияны сатып алуға болады, торговать етуге болады. Білім алыңыздар, иә, ішінде бағанағы әрине өзіңіз бұл жерде ақша табуға болады бір сөзбен. Так, я узнать больше деп асықпай оқыңыздар. Бұл енді үлкен жауапкершілік негізінде. Открыть брокерский счет басам. Міне көріңіздер, өзімде қызығып тұр негізінде. В общем, сіз акцияны арзанмен аласыздар, қымбатқа сатып жібересіздер. Бірақ өзімді бірден айтайын, мен бұндай мен айналасып көрмеген, мен жалпы мысалы бизнес қой бұлда да. Мысалы сіз жұмыртқаны бір 10 теңгемен аласыз да, мысалы оптом 15 теңгемен қымбатқа сатып жібересіз, бұл да бір сондай сияқты. Открыть счет, покупайте облигацияны сатып аласыз, бағана айттым, торговать етесіздер. Рынк дейді, открыть счет басайық. Зачем инвестировать деген оқыған дұрыс әрине. Мен енді жұсамақтың несі чөт жасамай тұр. А, бұл видеосы. Так, енді бірнеше мақалалар, енді әрине көп білім алған жақсы, кітап оқыған жақсы, бұл деген үлкен бір жауапкершілік. Открыть счет басайық. Так, ары қарай фотоға түсіресіздер, сфотографируйте удостоверение, фотоға түсіресіздер. Анкетаға жауап бересіздер, одан кейін банковский реквизит укажите етесіздер, ақша түскенде. Болды, әрине өзіме де қызық, үлкен білім, айтып отырмын ғой, бұл дейтін егер мен білім алып нетсем, мен сіздерге бәрін үйретер едім. Мен енді танитын жазушыларым біледі, мен не білемін соның бәрін обязательно мен үйретіп жүрдім. Иә, готовый портфелім бар. Иә, Уоррен Баффет, иә, осындайлар. Уоррен Баффет не істейді, соны да алып қояды. Мысалы кока кола үшін өте жақсы жасаған. Иә, білім алыңыздар, интернеттен қараңыздар. Біліп жүрегімге жазылыңыз, лайк басыңыз.